Оралда тоғызқұмалақтан балалар мен кіші жасөспірімдер арасында ашық қалалық біріншілік өтуде. Оған Ақтөбе мен Атыраудан және өңір аудандарынан 16 команда қатысып жатыр. Мақсат шеберлік шыңдап тәжірибе алмасу. Өңірде тоғызқұмалақ спорты қарқынды дамып келеді. Ұлттық ойынды жанына серік еткенде тек ел төңірегінде ғана емес, әлемдік бәсекелерде де бақ сынап үздіктер қатарынан көрініп жүр. Бұл жолы біріншілікте 170-тен астам оқушы кім мықтыны анықтады. Спортшылар 9 жас, 11 жас, 13 жас аралығында жас ерекшелігі бойынша қатынасып жатыр. Енді әр жасқа әртүрлі қатынасушылар санына байланысты 7 тур немесе 9 тур қылатын боламыз. Әр қатысушы жоғары дайындықпен келген, төзімі мықты, ойлау қабілеті жоғары ойыншылар қарсылас шақ келтірмеуде. Ақтөбе облысының Байғанин ауданынан 9 оқушы қатысып жатыр. Жеңістен үмітті жаттықтырушы осындай іс-шараның берері мол дейді. Үлкен жақсы тәжірибелі ойыншылармен ойнаған жарыс бір екі ай дайындыққа татиды соған. Себебі ана бала шыңдалады, әртүрлі әр жердің тактикасы бөлек, әр өзінің жаттықтырушының алға қойған тактикалары бар, өзінің домашний заготовка дейміз, ойындары бар. Соларды біз үйренеміз, бізден олар үйренеді. Осының арқасында ертең Қазақстан чемпионатында сол кезде шығады мықтылар. Биыл екінші мәрте ұйымдастырылған бәсеке алдағы уақытта дәстүрлі түрде жалғасын табады. Айта кетейік, ақыл-ой спортының үздіктері ертең анықталады. Ернұр Кінәм, Алтынбек Танышқалиев, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.